Ассалаумалейкум, көрермендер. Мынандай мой стиральный машина. Стиральный машинада ошибка жеті шығып тұр. Питание бәрі, стабилизатор бәрі дұрыс жұмыс істеп тұр. Пускатель тоже жұмыс істеп тұр, частота дұрыс істеп тұр. Ошибка катушка дейді. Ошибка катушка. Ол бізде анау отбивной катушка. Бәрі дұрыс жұмыс жасайды, жасап жатыр. Половинасына келген кезде, либо 40-тан өткен кезде, либо там шаюға келген кезде ошибка беріп қалады, отключение кетеді. Ақтарып бәрін разгон қыстап, причинасын таптым. Причинасы на кабелі, катушка дверидің, замоктың кабелі, екі контакты қажалып, сыртшы желініп қалған. Соны изоляция жасап, бәрі қазір жуып тұр.